жергілікті тұрғындардың пайдаланып отырған жерін шеттен келген инвесторға беріп жүрген павлодар облысы железинка ауданының әкімшілігінің лауазымды қызметкерлері жазаға тартылды жайылымдық алқап мемлекет меншігіне қайтарылды ал осы мәселенің заңды түрде шешілуіне ұйытқы болған өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті кінәлі тұлғалар жауапкершіліктен оңай құтылды деп санайды яғни әкім өзіне бағынышты қызметкерлерге көз алдау үшін жеңіл жаза белгілеген сондықтан департамент мамандары істі облыстық тәртіптік кеңестің жолдады председатель комиссии был баужанов заместитель акима комиссия төрағасы баулыбай аужанов аудан әкімінің орынбасары оған ескерту жарияланды ал комиссия жұмысын дұрыс ұйымдастырмаған жер қатынастары бөлімінің басшысына сөгіс берілді из 35 членов комиссии 17 составляет государственные служащие жер телімдерін жалға беру жөніндегі комиссиядағы отыз бес адамның он жетісі мемлекеттік қызметкерлер тағы алты адам жерді өздері жалға алуға ниетті жеке шаруашылықтары бар тұлғалар клуб меңгерушісі мектеп директоры болып істейтін бюджеттік мекеме қызметкерлері де бар олар әкімшілікке бағынышты сондықтан облыстық тәртіптілік кеңесінде осы аудандағы жерге қатысты мәселелердің кешенді түрде қаралуын қамтамасыз етеміз